сәлем достар 16 алты есеп геометриялық прогрессияның алғашқы үш мүшесінің қосындысының мәні бір бұтын төртке олардың көбейтіндісінің мәні нөл бүтін, ке мыңнан алпыс төртке тең деді с бесті табыңыздар дейді так значит яғни қосындысы үш мүшесінің қосындысы деген алғашқы b бір плюс B екі плюс үш дегеніміз ол бізде бір бүтін оннан төртке дейінді ал көбейтіндісінің мәні яғни b бір б а ол ке бүтін мыңнан алпыс төртке тең дейді олай болса бізге с бесті табу керек так біріншіден біз мына есепті шығару үшін мына б екі б үштерді біз өрнектеп аламыз иә б бірді біз қалдырамыз б бір қалады б екі дегенді біз б бір көбейтілген q деп жазып аламыз б үш дегенді ол б бір көбейтілген q квадраты болады иә бұл б н мүшесінің формуласы арқылы достар мен бұны көрсетпеймін себебі біз ө, бұл формула арқылы көптеген есептер шығардық вот енді Ә, біз мына көбейтудің орнына яғни б екі мен б үштің орнына уже мыналарды қоятын боламыз значит б бірді жазамын көбейтемін б екінің орнына б бір көбейтілген q ді қоямын көбейтемін б үштің орнына б бір көбейтілген qдың квадратын қоямын ол тең болады менде нөл бүтін нөл алпыс төрт иә так b бір бір екі үш үш дәрежесі бар b бірдің кубы q ның бір дәрежесі q квадраты q ол да менде qдың кубын береді ол тең нөл бүтін нөл алпыс төрт так б бір q өзін табатын болсам ол мынаны үш дәрежелі түбірдің астына алатын болсам ол менде нөл бүтін оннан төртке шығады значит б бір q нөль бүтін төртке тең осыдан мен б бірді тауып алсам б ол менде нөл бүтін оннан төрт бөлінген q деп алып аламын иә міне біз б бірді өрнектеп алдық енді мен осын аламын да мынаның орнына қоямын значит менде б бірдің орнына мына нөль бүтін Q -да плюс, q тен, о, я, 4, бөлінген q қоямын плюс b екі дегенім неге тең b бір q ға тең ғой 1 бірдің орнына мынаны қоямын иә нөль бөлінген q көбейтілген q плюс b үш дегенім b 1 бірдің орнына нөль бүтін оннан q қоямын -да көбейтілген q квадрат ол менде барлығы тең нешеге бір бүтін оннан тең енді мына жерде мына qю мен мына q қысқарады мына жерде мына q мен бір дәрежесі қысқарады сонда менде қалды 0 бөлінген q плюс нөль бүтін оннан төрт қалды мына жерде плюс нөл бүтін оннан төрт qю қалды иә ол менде тең бір бүтін оннан төртке енді бұның барлығын біз qге көбейтіп жіберейік мынаны астында бөлімінен арылу үшін сонда мынаны qге көбейтсем астында q, q қысқарып кетеді де нөл бүтін оннан төрт қалады мынаны qюге көбейтсем нөль бүтін оннан төрт q болады мынаны qға көбейтсем нөль бүтін оннан төрт q квадрат болады и тең болады бір бүтін оннан төрт q болады иә енді жинақтаймыз а, бірінші 0 бүтін онан 4 квадратын жазамыз дәреже бойынша так бізде қараңыздар 0 бүтін онан 4 бар мына жерде бір бүтін мен бір бүтін оннан төртті мына жаққа ауыстырсам ол минус 1 бүтін онан төрт болып түседі иә значит минус 1 бүтін онан 4 плюс 1 бүтін онан төрт деген ол менде минус 1 береді вереді дұрыс па значит минус q болады и e плюс 0 бұтыны бар. тең болады 0 деміз. Мұналым еде квадраттық тенге ол. Дискриминант табағымыз. Дискриминант дегенім, так, мұна минус 1 квадратты 1. Так, минус 4 көбейтемін 0 бұтыны онан 4. 0 бұтыны онан болады. Так, 4-ті 0 бұтын онан 4 көбейтсем. 0 бұтын оналты болады. 16-ның наған көбейтсем. Так, 1, минус 1 0, 0, 0, 64, шығады, бүтін жүзден алпыс төрт болады екен сонда бірден алып тастағанда нөл бүтін жүзден отыз алты қалады так енді q бір q екіні табайық q бірді -да, бір ә, мән шығады негізі қазір көреміз так мен, бізде минус б яғни минус бірб беріліп тұрса оны плюс бір деп аламын плюс түбір астында нөл отыз алтының түбірі нөль бүтін оннан алты бірден жазайық бөлінген екі көбейтілген нөл бүтін оннан төрт так значит бір бүтін оннан алтыны сегізге бөлсем менде екі шығу керек иә иq екі бір минус нөль бүтін оннан алты бөлінген нөль бүтін оннан сегіз мына жерде нөль бүтін оннан төрт бөлінген нөл бүтін оннан сегіз ол менде екіден бірді береді біз мына екіні аламыз да мына б бірді өрнектеп алдық қой біз ббірді табамыз б бір тең болады нөл бүтін оннан төрт бөлу екі дейміз сол ол менде тең нөл бүтін тең болды енді s 5 ті табамыз иә бізде b бір бар q бар s 5 ті табайық s 5 тең болады дейміз формула бойынша b бір яғни 0.12 бүтін көбейтілген q деген екіге тең соның бес дәрежесі минус бір бөлінген екі минус бір так нөл бүтін оннан екі көбейту мынау менде бірге айналып кетті ғой бөлімі мына ме, жерде менде отыз екі отыз екіден бірді алсам отыз бір болады иә отыз бірді нөл бүтін оннан екіге екі шығады